аар күткен ағайын армысыздар назарларыңызда шарайына ақпараттар қызметі студияда әсел сәбитова бүгінгі тәулік тынысының негізгілеріне тоқталамыз қар суынан қиындық туындайтындай саяжайларды су басы федоров су қоймасына да құйылуы мүмкін жексенбіде жұрттың көңілі алаң болды тәттімбет пен мұқан көшелерінің қиылысынан құйылған су жерге жайылды экология министрлігі бір жыл бұрын қабылданған үй жануарларын ұстау мен серуендетудің үлгілі ережелеріне түзетулер даярлады қызыл судан қиянат болмау үшін алдын алу шаралары қабылдануда өткен аптаның жұма күнінен бастап саяжайлар мен су қоймасы маңындағы жол бөлігіне кәріздік ағындылар араласқан еріген қар суының таралу жағдайы тіркелді бұл оқиғаның салдарынан саяжай қоғамдастықтары мен су қоймасына үлкен залал келуі бек мүмкін суға қарсы сақтық шараларын анықтап көрдік Вот такая вот ситуация у нас э, творится, это в сторону э, Федоровских дач, вот. 26 марта, 12 часов дня. өткен жұмадан бастап саяжайға қарай өткен жұрт сасық есті судың жол арқылы өтіп су қоймасына қарай тарала бастағанын айтып дабылғаға бастады естеріңізге сала кетсек коллекторға қатысты жағдай ақпан айынан бері жалғасып келеді қазылған траншея жағдайды уақытша түзетуге тиіс алайда әзірге қарағанды су мәліметтері бойынша нөмір оныншы кәріз коллекторын тексеру және тазалау жұмыстары жалғасуда мешіт ауданында орналасқан кәріз коллекторының бір учаскесінің өткізу қабілеті қалпына келтірілді әрі қарай мердігер ұйым құбырды одан әрі зерттеп ішін тазартады төтенше жағдайды болдырмау үшін қала әкімінің айтуынша кеше жергілікті жерде қарағанды қаласының әкімдігі қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қарағанды қаласының төтенше жағдайлар басқармасынан құралған штаб ұйымдастырылған пошли в степь вот они прорыли только что вот этот канал и вот он идет в основную магистраль туда а вот они повытаскивали эти кольца посветиивас вот подъехали еще до место вот туда вот оно приходит здесь уходит бүгін жағдай қалыпқа келді және жазық даланың көрінісі осындай жолды шайы өткен су ағыны басылды барлық су көлемі баяу құбыр арқылы салынған өткел арқылы ағып келіп осы мақсаттар үшін қазылған негізгі арыққа құйылуда бұл жерде қарағанды су компаниясының қызметкерлері арнайы техникамен жұмыс жасауда кіші бұқпадағы су деңгейі шамалы ғана көтерілген Федорқа су жоқ арнайы траншея қазған болатынбыз мына кәріз жуы, біздің құдықтан кәріз бен ағынды су ә... толтырғаннан кейін қой коллектордан сол траншеямен біздің қайтан коллекторға құйылады қазір подраднай организация құбырдың ішін тазалап жатыр сол тазалап біткеннен кейін біз траншеяны жауып сол құбырды іске қосамыз компания апта соңына дейін мердігерлер жұмыс істеп жатқан және қақпақшасы бар коллектордың бір бөлігі тексерілу керек деп мәлімдеді содан кейін кәріз қазірдің өзінде қаптаманың бөліктерінен тазартылған коллектордағы әдеттегі арнасы бойынша жұмыс жасайды бұл материал түрімен жақында коллектордың қызмет ету мерзімін ұзарту үшін оны жөндеуге шешім қабылданған алайда бәрі керісінше болып шықты еркеғали Болат, арман қазыбекұлы серік тоғаев наталья 5 бесінші арна Резенке етігің бұлай тұрсын қайық қайдалап кете жаздады жылдағы жағдай тағы да қайталанды Жексен бүгіні кеш уақытта гүлдер екі шағын ауданына тәттімбет мұқанов көшелері қиылысынан ағынды су құйылды абдыраған жұрт жанайқайын айқайын әлеуметтік желі арқылы жеткізіп жатты ал тәл қазіргі жағдайда мәселе бақылауға алынған көктем сайын көлкеген су болмау үшін қайтпек керек тарқатсын Мондай бене жазбаларды тәттімбет көшесіндегі үйлердің бірінің тұрғындары түсіріп тірке бастады аз уақыт ішінде бұл аула жертөлемен бірге су астында қалды аулаларды су басып қарапайым халықты әлекке салды көбіне 22-ші үйдің тұрғындарына қиын соқты бұл жағдайға әкімдік бірден назар салып аталған мекенжайға келді қауіп жойылды деді қала әкімі Мирам кожихов өз парақшасында автожол арқылы кейіннен 19 22 үйлердің аулаларына ағынды судың толып кетуі нөсер қабылдағыш құдықтың қақпағының бітелуіне байланысты пайда болды люкті ашқаннан кейін қиылысқа іргелес орманды дала жолағынан келетін еріген қар суы қазіргі уақытта ауқымды судың көлемімен төтеп бере алатын нөсерлі кәрізге жіберілді үйлердің мен басқа да нысандар қызыл судан аман қалды открыли решетку вода спала во дворы не поступает на момент когда вода пошла... су тарай бастаған кезде нөсер кәрізі тұрмыстық қалдыққа толып кеткен оның беткі торын жұмыс бригадасы тазартып барлық су шамалы уақытта ағып кетті аулаларға тараған суды сорғымен тазарттық әкімдікте биылғы жылы су тасқыны болмайды деп уәде береді және су тасқынының алдын алу бойынша үлкен жұмыс бекер жүргізілмегенін айтады атап айтқанда айналма канал даладан келген суды қабылдап оны коллекторға бағыттау керек сонымен қатар қар біртіндеп еруді қамтамасыз ететін біліктерге төгілді қазбек би атындағы аудан әкімінің орынбасарының сөзінше бүгін әкімдік қызметкерлері төтенше жағдайлар басқармасымен бірігіп болған жағдайға талдау жасап алдағы уақытта жайсыз оқиғаларды болдырмауға тырысады дегенмен тұрғындар су тасқыны қызып тұрған шақта сақтық таныту керегін айтады сонымен қатар олар алдығы уақытта аулалары қоқыс алаңына айналады ма деп қорқады арман қазыбекұлы серік тоғаев наталья заяц бесінші арна біздің облыстың автокөлік иелері мемлекеттік қазынаға 4 миллиард 700 миллион теңге төлеуі тиіс бірінші сәуір көлік салығын төлеудің соңғы мерзімі жалпы қарағанды облысында 285 жүз сексен мыңға жуық көлік иесі бұл санатта салықтан жалтарып жүретіндер де аз емес салық төлеу міндеті турасында тілші тарқатады көлік салығын уақытылы төлемей бұл салықтық берешегі бір шама жиналып қалған проблемалы автокөлік иелері ендігіде көліктерін тізімнен шығарып салық төлемін тоқтатуларына хақылы бұрындары салықтық берешегі болса ондай автокөлікті сол берешекті өтемейінше тізімнен шығаруға болмайтын салық жинақтала беретін ал биылғы жылы салық кодексіне өзгерту енгізіліп салықтық берешек болса да көлікті тізімнен шығаруға болады бірақ көлік иесі одан кейін салықтық берешекті төлейді жүргізілмейтін көліктер оның ішінде өртеніп кеткендер бар жоғалып кеткен біткін, ұрлап кеткендер бар ана под сатылып сосын ол жақта авария болған не болған в общем сондай сондай көліктер бірақ оның салығын төлеу керек мен қазір айтайын дегенім салықты төлеу керек өйткені бүгін машины учеттан шешіп чтобы келесі жылы 23 үшінші жылы допустим жиырма үшінші жылдың салығы саанбас біздің облыста көлігі проблемалы 2 мыңға жуық осындай борышкерлер бар мәселен әлихан бөкейхан ауданында үш темір тұлпары үшін 11 миллион салықтық берешегі бар тұрғын тізімде екен әдетте мұндай борышкерлер сот орындаушыларының көмегімен іздестіріліп мәжбүрлеп өндіріп алу жұмысы жанданады қарағанды облысында барлығы 284 жүз мыңнан астам автокөлік тіркелген ескерте кетейік темір тұлпар иелері бірінші сәуірге дейін көлік салығын төлеу керек бұл санатта ауылдағы ағайын салық міндеттемесін уақытылы орындауда ал қалаларда көлік салығы бойынша борышкерлер әлдеқайда көп көптейді салық органының өкілі салықтан жалтыратындар үлесі бойынша қарағанды мен теміртау көш бастап жалпы былтырғы жылға көлік иелерінен бюджетке 4те жеті миллиард теңге түсуі тиіс мобильді қосымшада е салық азамат қосымшасы бар сол арқылы салық суммасын көлік салығының есепін көруге болады енді жалпы айтсақ 2022 жылы қарағанды облысы бойынша салық көлік салығы жалпы 4 миллиард жеті миллион теңге құрайды көлік салығын уақытылы төлемеген жағдайда мәжбүрлеу шаралары қолданылады қалай дегенмен салықтан жалтаруға болмайды дейді мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері салықты мерзімінде төлемегендерге алдымен хабарлама жіберіледі одан кейін салық бұйрығы шығады егерде 5 бес жұмыс күні ішінде салық бұйрығы бойынша берешек төтемесе онда ол қарызды мәжбүрлеп өндіріп алу үшін салық бұйрығы жеке сот орындаушысына жолданады жыл басынан бері осындай борышкерлерден бюджетке елу миллион теңгеге жуық қаржыны қайтарып алған Барлық он бір иесінің өткен жылдардағы салықтық берешегі бар бақытгүл матуова Мержан жұмамұратов николай шевелев бесінші арна экология министрлігі бір жыл бұрын қабылдаған үй жануарларын ұстау мен серуендетудің үлгілі ережелеріне түзетулер даярлады сонымен қатар осы жылы за техниктер нормативті құқықтық актінің ең маңызы тармақтары алынып тасталды деп мәлімдеді қазіргі түзетулер оларды қанағаттандыра ма біліп көрдік жанна қосубаева мысығын жанынан бірелі қалдырмай. тіпті төрт аяқты үй жануарын қорғаушысы деп санайды мысығы қарғыбауға үйретілген ал жануарларға қатысты жана түзетулер жаннаға ұмай бермейді мысалы мысықтарды қарғыбаумен ұстау оң өзгеріс деп санамайды есть у кот как ә, мне менің сүйікті мысығым бар оны осы түсініксіз заңдар салдарынан болар қолайсыздықтан қалай қорғаймын оның ешкімге зияны жоқ тіпті адамдар көп жерде бой көрсетіп жүрмейді бірақ егер бұл заң күшіне енсе мен оны қорғау үшін қандай да бір әдістермен ұстауым керек парадокс алайда үй жануарларын қорғаушылар бұл түзетулер құжатта маңызды деп санайды бір жыл бұрын олар республикалық деңгейде үлгілік ережелерді әзірлеуге қатысқан кезде бұл тармақтардың барлығы оларда болды бірақ мақұлданбады бұл үй жануарларын қорғаушыларды таңқалдырды действительно были предложения зооқорғаныс ұйымдарының ұсыныстары болды бұл ретте кейбір әкімдіктер мен басқа да мемлекеттік органдар нормаларды қолдамады осыған байланысты өзгерді мысалы бұрын ережелер тіпті кішкентай иттерді қарғыбаулармен серуендеуге нұсқау берген енді өлшемдер тағайындалды онымен қоса иттің етін жеуге тыйым салынады если они начнут действовать ну практически егер олар қабылданғаннан кейін бірден әрекет ете бастаса біз көптеген даулы және ауыр мәселелерді тез шеше аламыз қаңғыуас жануарлардың өсуі тоқтайды себебі олардың көпшілігі үйде туады меншік иелерінің жауапкершілігі артады адамдарға жасалған шабуылдар саны азаяды түзетулер алтыншы сәуірге дейін ашақ нормативтік құқықтық актілер сайтында талқылауға қойылды егер олар осындай түрде қабылданса да өңірлердегі мәслихаттар оларға өз деңгейінде түзетулер енгізе алады жандос бақытұлы данил заславский бесінші шарна 27 жетінші наурыз халықаралық театр күні теледидардың пайда болуымен бұл ежелгі ұлы өнер түрі ұмыт қалат деп болжанғанымен театр әлі дейін көрермен үшін қызмет қылып келе жатқан саха өнер қарағанды академиялық музыкалық комедия театры биыл жарты ғасырлық мерей тойын атап өтуде онда кәсіби мерекеге дайындық қалай жүруде тілші тарқатады қарағанды академиялық музыкалық комедия театры бұл шын мәнінде мәдениеттің қарашаңырағы. шаңырағы сонымен қатар қазақстандағы жалғыз музыкалық комедия театры болып табылады ол 1973 жылы теміртау қаласында құрылған бірінші театр маусымы сол жылы 16-шы қарашада исак дунаевскийдің вольный ветер опереттасымен ашылды 1980 жылы театр қарағандыға ауысып кеншілер мәдениет сарайының жанындағы арнайы салынған ғимаратқа орналасты екі жылы театр академиялық мәртебеге ие Болды. театр құрылған алғашқы күндерден бастап труппада бұрын елдің басқа қалаларында жұмыс істеп қалыптасқан актерлер болды театр күні және академиялық музыкалық комедия театрының елу жылдығы қарсаңында көпшіліктің қошеметіне бөленген әйгілі әртіс александр Бойкамен театрлық өмірі мен жалпы театр туралы әңгімелесуге мүмкіндік алдық у нас на день театра традиционно проходит кәсіби мейрам кезінде дәстүрлі түрде біздің театр өз ортамыз үшін әзілге негізделген қойылымдар қояды содан кейін біз жиналып бірге театр күнін атап өтеміз дастархан жайып шай ішеміз александр өз өмірін театрсыз елестете алмайды мамандығы бойынша ол 21 жыл еңбек етуде шымкентте бір кездері музыкалық училищені оқып бітіріп алматы қаласына барып құрманғазы атындағы мемлекеттік консерваторияға оқуға түсті одан соң 9 жыл еліміздің ең ірі мегаполисінде өмір сүрді содан кейін оны кеншілер шаһарындағы музыкалық комитет театрына жұмысқа шақырды бүгінгі таңда александр көрермендердің сүйікті әртісіне айналды ол бүгінгі күнге дейін бұл салада тынымсыз еңбек етіп келеді кейбір көрермендеро шеберлігін көру үшін арнайы келеді бірақ әртістің өзі қарапайымдылықмен ерекшеленеді және көбінесе қойылымдар мен жалпы театр туралы сөйлескенді жөн көреді потому что действие на театр өнерінің құпиясы жайлы айтсақ сахнадағы әрекет дәл сол уақытта өтеді әр қойылым өз бояуларын әкеледі бір қойылым екі рет бірдей бола алмайды спектакль бұл кинофильм емес көрерменмен тікелей байланыс арқылы шеберлік шыңдалып тәжірибе жинақталады бір кездері көпшілік бір ауыздан театр өнері таяу арада жойылады деп мәлімдеген болатын дегенмен әзірге бұл болжамдар орындалмады және ең таңғаларлыға бүгінде олы өнерді бағалаушылар қатары сейілмеді керісінше пандемиядан кейін қойылымдарды тамашалауға келушілер саны өскені байқалады деп театр әртісі өз қуанышын жеткізді театрда әртістердің шеберліктері шыңдалады жаңа қойылымдар дайындалады жоспарлар құрылады жобалар іске асырылады байланыс театр өнері болуының міндетті шарты ал көрерменге де театрмен байланыс қажет ал егер бұл тілектер сәйкес келсе театр міндетті түрде өмір сүруін жалғастыра беретін болады арман қазбекұлы серік тоғаев наталья заяц бесінші арна кішкентай көрермендерге арналған қойылым музыкалық комедия театры демалыс күндері мысық пен тышқан атты премьераны ұсынды бұл қойылым өмірінде тышқан көрмеген мысық пен мысықпен ұшыраспаған тышқан жайындағы күлкілі оқиғаға астарласқан балақайларға арналған интерактивті ертегі турасында чем <мес> мне музыкалық комедия театры ең кішкентай көрімендерге бұл жолы достық туралы әсерлі оқиғаны әзірледі сахналық қойлым ефим чиповецкийдің айда мыцык пьесасы негізінде өрбиді бұл шығарма жалпы әр нәрсеге оптимистік көзғараспен қарап тығырықтан шығудың жолын табуға болатыны туралы тағылымды әңгімеге негізделген Герой очень известные бұл спектакльдегі кейіпкерлер жалпы баршаға мәлім мысық пен бірақ бір қызығы сюжетте мысық ешқашан тышқанды көрмеген және тышқан да өмірінде мысықпен ұшыраспаған олардың кездесуі мысық пен тышқанның татуласуымен көрерменді қызықтыра біздің спектакльде қозғалар тағы бір тақырып жалғыздық ол туралы да айтылады қойылымды отбасымен бірге тамашалау тіптен әсерлі қым қуат қызықты әрекеттерге толы әрі жақсылық пен мейірімге негізделген қойылым көрерменді бей жай қалдырмасанық. анық өйткені жарқын декорация және заманауи жарықтандыру дизайны жиналғандарды ертегідегі сиқырлы әлемге жетелей түседі ең кішкентай көрермендерге арналған спектакль осымен қызықты бұл ретте көрермен залы да бірнеше ондаған балақайдың жайғасуына ыңғайлы болды в течение пяти лет как у нас ә, работа соңғы 5 жыл біздің театрда үш жасқа дейінгі балаларға кішкене көрермендерге арналған радужный залы жұмысын бастаған аталмыш зал әрдайым кішкене көрермендерге лық толып үлкен сұранысқа ие болуда ол залға билеттер алдын ала сатылып алынады Атанылар аналар қойылым тамашалауға балалармен келіп тамаша эстетикалық әсер алып қайтады ең бастысы спектакльдерге сұраныс күшті оны тамашалар көрермен де қуанышты театр ұжымы спектакльді сақналауға бір айдан астам уақыт жұмсаған осы уақыт ішінде әртістер рөлді келістіріп суретші жарқын декорациялар мен костюмдер даярлаған ал композитор қойылымға музыка өндеді нәтижесінде мағынасы маңызды туынды даяр болды спектакль музыкальный спектакль музыкалы интерактивті балақайлар көңіл көтеріп секіріп ойнайды біз әрине осынау тамаша қойылым көрермендеріміздің көңілінен шығып әсер сыйласа дейміз мысық пен тышқанның достасу жайындағы шытырман оқиғаға толы спектакльді көрермендеріміз демалыс күндері музыкалық комедия театрының радужный залында тамашалады ди бақытгүл матуова тоғаев николай шевелев бесінші арна теннис ойыны көздің көру өткірлігін артырады. көркем гимнастикаға қақпал етеді қарағанды қаласында үстел еліміздің алтыншы жазғы ойындар өтті толығырақ тілшебіне материалында қарағанды облысының ерлер және әйелдер командалары командалық турнирді жеңіспен аяқтады республикалық турнирдің жүлделері үшін астана алматы және шымкент қалалары мен облысымыздың түкпір түкпірінен үш жүзге жуық мықты спортшылар қатысты кіл мықты спортшылар қатарында ұлттық құраманың мүшелері герасименко кирилл құрманғалиев алан акашева зәуреш лаврова анастасия меркадирова сарвиноз да бар программа соревнованияоа жарыстың бағдарламасы тартысты өтуде бүгін ойынның соңғы күні теннис спортына қатысушы жастардың ойын ойнау әдістері ерекше қызу дайындықтарымен келген жақсы көрсеткіш көрсетіп жатқандар қатарында қарағандылықтар да бар владислав захаров жастайынан ең танымал спорт түрмен айналысып келеді облысымыздың намысын қорғап жүрген спортшы шахматтағыдай теннисті дұрыс ойлап алдын ойлану керек және қарсыласыңды жеңу үшін жоспар құру керек деп есептейді очень ойын тартысты өтуде қарсыластарым өз ісінің шеберлері мені үлкен спортқа ағам жетелеп әкелді тәжірибе алмасудамыз халықтың ыстық ықыласы қолдауы жеңіске жетуімізге себеп болды жарыстың соңғы күнінде жеке және жұптық сайыстарда жүлделі орындар қарналған финалдық ойындар ұйымдастырылып соңынан марапаттау рәсімі өтті жекелей сында жеңімпаздар қатарынан кирилл герасименко астана және жерлесіміз зәуреш ақашева бірінші орынға тұрақтаса екінші орын егерлері қарағандылық алан құрманғалиев пен шымкенттік Сарвинус Меркадирова. үшінші владислав захаров деп танылды айдын тонтайтегі николай песін ресейлік тондар мамық күртешелер және беларусь аяқ киімдері жәрмеңкесі енді қарағандыға да ат басын тіреді біздің қалада қолжетімді бағадағы ерлер мен әйелдер киімдерінің жәрмеңкесі өз жұмысын бастады в казахстане мы уже были қазақстанда біз алматы орал ақтөбе қалаларында болдық адамдар біздің тауарлардың сапасын жоғары бағалады келгенімізге қуаныштарын білдіріп жатты мұндағы сырт кейімдер, яғни тондар мен мамық күртешелер кең ассортиментте ұсынылған олар ресейде заманауи технологияларды қолдана отырып және дәлелденген табиғи материалдардан жасалған у вас Қазахстане, очень много у нас разобрали сыртқы киімге отыздан елу пайызға дейін жеңілдіктер бар сондай ақ жәрменкеде ыңғайлылығымен жоғары сапасымен және тозуға төзімділігімен танымал беларусь аяқ киімтері сатылымға қойылған ыңғайлы бәтенке мен етікті аяғының анатомиялық ерекшеліктері бар сатып алушылар таңдап сатып ала люди к нам идут из за качества и доступных адамдар бізге сапа мен қол жетімді бағалар үшін келеді әдетте барлық аурулар аяқтан туындап жатады сондықтан сапалы аяқ киім сатып алу керек мұнда жазға аяқ киімдер 10.500 теңгеден басталады аталған жәрменке қаламызда аптаның соңына дейін жұмыс жасайды Үйімдастырушылар сатып алушыларды бұқар жырау даңғылы 55-те жеті мекенжайындағы арбат сауда орталығында күтеді Жәрменке таңғы оннан кешкі сегізге дейін еш үзіліссіз жалғасады сәтті сауда жасау мүмкіндігін пайдаланыңыз келіп жоғары сапа мен қолжетімді бағаны өзіңіз бағалаңыз құрметті көрермен дүйсенбілік ақпараттардың реті мінекей осындай болды зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет шарайынадан шынайы ақпарықтыңыздер.